Жұрт арасында жаман ауру деп аталып кеткен қатерлі ісік кеселі біздің өңірімізде де дендеп барады. Әйтсе де сырқат ерте анықталып, ем-дом жасалса, науқасты аурудан 90%-ға дейін айықтыруға болады дейді медицинаның мүмкіндігі мол. Дегенмен бізде азаматтар ауру асқынған кезде ғана дәрігердің көмегіне жүгінетін көрінеді. Ал қазақта ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын ізде деген де сөз бар. Осы обыр ауруының түрлері мен оны болдырмаудың жолдарын тілшіміз Рахат Күзберген айтып береді. Бүгінде медицина саласы қарыштап дамып келеді. Әлемде қаншама арнайы аппарат шығарылып, адамзат баласы техниканың арқасында күрделі операция жасатып өмір сүруде. Алайда өкінішке орай, кейбір сырқаттың нақты емі әлі күнге дейін табылған жоқ. Соның бірі қатерлі ісік. Обыр клеткасы адамның басынан аяғына дейін кездесе береді. Тез өсіп, белгілі бір уақытқа қан және лимфа тамырлары арқылы ағзаның мүшелеріне тарайды, немесе көбейеді. Сөйтіп жылына 20 миллион адамның өміріне қауіп төндіреді. Оның ішінде өкпе обыры алдыңғы орында тұр. Содан кейін терінің қатерлі ісігі, сүт безінің, асқазан, өңеш және жатыр мойынның ісігі дертіне шалдыққандарда жиі кездеседі. Обырдың жалпы қатерлі және қатерсіз екі түрі болады екен. Сондай ақ сүт безі ісігінің пайда болуына да ықпал ететін факторлар көп. Ал статистикаға жүгінсек, Жамбыл облысы бойынша 2016 жылы сүт безі қатерлі ісігінен 1190 әйел есепте тұрды. Оның ішінде алғашқы рет анықталғаны 174. Аурушаңдық көрсеткіші 15.6% құрғайды. Алғашқы анықталған 174 қатер ісіктің бірінші екінші сатысындағысы 149 әйел, яғни 85.6% құрайды. Ал бұл облыстық онкологиялық диспансер. Мұнда аурудың алдын алу, ауруды ерте анықтау, заманауи технологиялар мен емдеу тәсілдері жүргізіліп келеді. Сәулемен емдейтін жаңа қондырғылар, химиялық көрсеткіші жоғары дәрі-дәрмектер, операция жасайтын аппараттар орналастырылған. Ол құрылғылар қатерлі ауруға қарсы жасалатын оталарды біршама жеңілдетуде. Айта кетелік, диспансердің операция бөлімінде аптасына 20 ота жасалынады екен. Ота жасалғаннан кейін ары қарай қалай күтілу керек? Толық бізде хирургия бөлімінде қажетті дәрі-дәрмектер толық алып біткеннен кейін ол келесі тәртіппен бізде ары қарай жоспар бойынша өзінің емін алу керек. Яғни біріншіден бұл біздің онкологиялық дәрігерлердің солардың жаңағы беретін нұсқауларын тыңдау керек. Көп науқастар бізде ота жасалып болғаннан кейін осымен бітті ғой деп қайтып келмей қояды. Облыс бойынша 650 адам қатерлі ісік ауруына шалдыққан, оның 1150-і биыл есепке алыныпты. Науқастардың 58% қатерлі ісіктің бірінші екінші кезеңімен, ал 9.6% онкологиялық аурудың үшінші төртінші сатысымен ауыратындар. Олардың арасында ем алудан бас тартқан науқастар да кездеседі. 90 жылғы бала, осындай 6 ай бойы әшейін эрозия деп жүре берген жұмыста. Уақытымен тамақтанмай, енді бал жастар сияқты ойланбай. Сөйтіп 6 айдан кейін қан құсады. Больницаға жаттық, скорымен сөйтіп бір апта жатып, қанын тоқтатып, шығып томографияға түссек 10 сантиметр үлкен жара шығады. Сонымен Құдайға шүкір жатқызып, міне бір апта болды, 5 күн балам ештеңке ішпей операциядан кейін жатты. Бүгін өзі жүріп, өзі ішіп, жақсы ғой, ертең шығарайын деп жатыр бізді. Үлкен рахмет осы медицина басшыларына. Обыр емге көнетіндер талайда қатерлі ісіктің қауіптілігі алғашқы кезде ауыр білінбейтіндігінде, көпшілік онкологиялық ауруға шалдыққан адамның ғұмыры қысқа болады деп түсінеді. Әрине бұл қате пікір. Әр адам өз денсаулығына салғырт қарамауы тиіс. Ауру ерте бастан анықталса, соғұрлым оң нәтиже береді. Сондықтан кем дегенде жылына бір рет немесе екі рет дәрігерге көрінген абзал. Рахат Күзберген, Шыңғысхан Кеңес.